24 кезет телеарнасында жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге мен Алтынай Нүгербек. Сәлеметсіздерме. Алдағы 5 минутта мен және артистерім сіздермен мәдени өмірдің басты жаңалықтарымен бөлісетін боламыз. Астанада Талғат Сименовтың шығармашылық кеші өтті. Дарабоз деп аталған концертті бағдарлама театр және кино режиссері, кинодраматург және Қазақстан Республикасының халық артисінің 60 жылдық мерейтойына арналды. Міне, солай Абрамның маған айтқан мысалы. Мерейтой иесінің қуанышында шек болмады. Осындай жауапты күні режиссерге қолдау білдіру үшін әріптестері, достары, сондай-ақ таланты мен шығармашылығына табынушылар келіп отыр. Жарқын концерттік бағдарламаға режиссердің театрланған үздік қойылымдары еніп, сонымен қатар Талғат Еменовтың кинофильмінен үзінділер көрсетілді. Бүгін 60 деген жасқа келіппіз, бірақ менің бітіргенінен бітірмегенім көп сияқты. Өйткені бұнда кезеңдер, бұнда кештер адамды жаңа белестерге, жаңа биіктерге, жаңа шыңдарға жетелейді. Талғат Еменов 1954 жылы Алматы облысының Малыбай ауылында дүниеге келген. Құрманғазы атындағы Алматы мемлекет консерваториясының түлегі болып табылады. Өзінің шығармашылық жолын Талғат Еменов Талдықорған облыстық театрында актерліктен бастаған. 80 жылдары режиссер Мосфильм киностудиясына қызметін бастайды. Дәл осы кезеңде оның Жауқары адамдар арасындағы бөлтірік атты алғашқы толық метражды фильмі жарық көреді. Аталған жұмыс Франкфурт на Майне фестивалінің бас жүлдесіне ие болды. Айта кету керек, адамдар арасындағы бөлтірік депутат Қуаныш Сұлтановтың сүйікті фильмдерінің бірі. Талғат өзі бір қайнап тұрған бір шығармашылық, сондай бір ерекше арқасы бар жігіт. Біздің өнер әлемінде танымал емес кезі есімде, бірақ ол өнерге бұлай жасқанып келген жоқ. Жас кезінде өнерге келгенде осы есікті жұлқып ашып, мен келдім деп жариялап келді өзі. Жыл сайын гитарада ойнау өнері халық арасында қанат қағып келеді. Номер 3-ші балалар музыкалық мектебінде Астанада қаланың жас гитаристері қатысқан байқау өтті. Бір сахнада музыкалық ғана емес, сонымен қатар жалпы білім беретін мектеп оқушыларының өнер көрсетуі күтпеген жағдай болып отыр. Байқауға қатысушылар ересектер, орта және кіші 3 жас категориясында сайысты. Бұған қоса жарысқа ансамбльдер де қатысты. Қатысушылардың музыкалық және техникалық жағынан аспапты меңгеру деңгейі сыналды. Байқауда сайыскерлерге еркіндік берілді. Жас талант иелері өз таңдауымен кез келген тақырыптарға туындыларды орындады. Әнел Бақытжанова алғаш рет қолына гитараны осыдан 6 жыл бұрын алған. Өзінің музыкалық жолын Ресейдің мәдениет шаһары саналатын Санкт-Петербург қаласынан бастаған екен. Гитарашы қыз музыкалық бағыттардан джазға бейім болғандықтан осы жылы да таңдауы Веницкийдің «Хорошее настроение» атты туындысына түсіп отыр. Ал екінші туындысы Ұлы Абайдың «Көзімнің қарасы» әні. Я участвую в разных конкурсах уже. Мен түрлі байқауларға осымен 3-ші жыл қатарынан қатысып келемін. Осындай байқауларға қатысқанды жақсы көремін. Болашағыңды осылайша өзің жасайсың деп ойлаймын. Своё будущее, на своё будущее. Егер бұрындар гитара өнеріне лайықты құрмет көрсетілмесе, қазіргі таңда оны оқыту үшін музыканттар барлық күш-жігерін салуда. Антология бойынша музыканттардың жұмыс атқаратын әрі аталған аспаптың танымал болған қызықты тарихи аймақтарын зерттейтін Қазақстанның гитара өнерін зерттеу академиясы ашылды. Қазір кәсіби гитарашылар қатары күн санап артып келеді. Олар арнайы мектептерде, колледждер мен университеттерде білім алуда. Гитара өнері мамандығы енді магистратурада да қолжетімді болып отыр. Сондай-ақ әр жыл сайын халықаралық, республикалық және аймақтық байқаулардың саны артуда. Атақты гитарашылар аншлаққа толы концерттерін де беріп келеді. Өміріңізді тек әдеміде қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Сіздермен болған мәдени жаңалықтары. Сондай-ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыздар. Көріскенше, күн жақсы болсын.